Армысыз ағай, неферде ашық әңгіме, тізгіндемен Махаббат Бақытжанқызы біздің қонағымыз келіп жайғасты. Таныс болыңыздар, бүгін бізде қонақта Төлепова Гауһар Уәлиханқызы, ынтымақ этнос аралық мәдени бірлестігінің төрайымы. Қош келіпсіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Қайырлы күн, құрметті жерлестер, құрметті шымкенттіктер. Бүгін өте керемет күн. Көктемнің алғашқы күні, күн сондай жарқырап, көңіл күйімізді көтеріп, нақыстан күннің жарқырап шыққаны сондай қуанып, жүрегіміз жарды қуаныштымыз. Тамаша, енді осы қуанышты күні өзіңізді біз арнайы шақырып отырмыз. Өйткені көктемнің алғашқы күні, 1-ші наурыз, ол біздің еліміздегі айтулы күндердің бірі алғыс айту күні, иә? Бірінші сұрақ қоймай қояйыншы, алғыс айту күні сіз үшін ол қандай күн? Алғыс айту күні бұл халқымыздың, осы Қазақстандағы халқымыздың жалпы бір жалпы халықтық мерекесі. Себебі алғыс айту ол өте бір үлкен қасиет. Ол екінің бірінде де кездесе бермейді. Мүмкін жақсылықты көп адам көреді, жақсылықты істейді, бірақ сол жақсылықты біліп, сол жақсылыққа жауап бере алатын да адам бар, жақсылықпен жауап бере алмайтын да адам бар. А енді мына осы алғыс мерекесі, жалпы халықтық мерекеміз деп отырмыз. Бұл 1-ші наурыз Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған күніне, елбасымыздың сарабдал саясатының арқасында осы күнді жалпы халықтық мереке алғыс айту күні деп атап өтуді ұсынды 2016 жылы. Осы 5 жылдан бері, биыл 5-ші жыл атап келеміз, осы мерекені мерекелеп келеміз. Бұл мерекенің мағынасы өте үлкен. Мысалы, қиын қыстау заманда жаңағы елімізге қоныс аударып келген қаншама миллиондаған адамдар, түрлі ұлттық пен ұлыстардың өкілдері елімізге келіп мекендеді. Сол адамдарды кең пейілмен, жылы көңілімен өзінің бауырына алып, бір үзім нанымен бөлісіп, солардың аяққа тұрып қатарға қосылуына, жаңағы өмірден үмітін үзбеуге осы қазақ халқының кең бейілділігі, дархан көңілі үлкен көмек берді деп ойлаймын. Осы күні негізі осы өзге этнос өкілдері қазақ халқына, қазақ жеріне деген үлкен шын жүрек жарды алғыстарын білдіріп жатады. Енді айта келсек, бұл тек қана ол өзге этностардың бізге келіп, қоныстанып, осы біздің елімізді өз отаны деп санауымен қатар, біз өзімізде алғыс айтуымыз керек. Осындай тәуелсіздікке жеткен ата-бабаларымызға, ата-аналарымызға, ұстаздарымызға, достарымызға, осындай елімізге бізде рахмет айтуымыз керек, алғыс айтуымыз керек. Осындай күнде, осындай тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатқанымызға біз әрине қуаныштымыз. Осы қасиетті біздер өз ұрпақтарымызға, балаларымызға, немерелерімізге сіңіруіміз қажет, айтып та келе жатырмыз. Енді бұл жалпы халықтық мереке, сондықтан бұның өте мағынасы зор. Ата-анамызға алғыс айту, осы бірге жүрген әріптестерімізге алғыс айту, көрші қолаңымызға, осы өмір сүріп жатқан өз отбасымызға да алғыс айту, мысалы үшін жұбайымызға да алғыс айту. Бұл үлкен мағынан білдіреді, бұл үлкен тәрбие деп ойлаймын. Бір жетінен қарап отырсақ, тек бұл мереке дейміз, бұл тарихи күнді еске салу, өткенге көз жіберіп, болашағымызға, бүгінімізге бір шүкіршілік етумен де ұштасатын дүние сияқты, қалай ойлайсыз? Иә, бұл мереке Қазақстан халқының ынтымағы мен берекесінің, тәуелсіздігінің, бір біріне деген достық қарым қатынасының символы. Бір шаңырақтың астында осыншама 130-дан астам ұлт пен ұлыстарды үйістіріп, қазақ халқының жанына үйістіріп, қазақ жерін, Қазақстанды өз елім, өз атаным деген дәрежеге жеткізу, бұл үлкен саясат, үлкен тарихи маңызды оқиға деп ойлаймын, маңызды мереке. Дұрыс, сізге тағы қосыла кетейін, сол қазақ еліне келіп, осы ортаға сіңісіп, осы отанымыздың біздің бір, қалай айтсам, бұрышы дейікші, бір, негізін қалаған жан ретінде қалыптасып, күні бүгінге дейін тата-тәтті өмір сүріміздің арқасы, көрсеткіші дейікші, ол бүгін таңда Қазақстан халқы ассамблеясының институтының дұрыс жұмыс істеуінің нәтижесі деп те қарасақ болатын шығар. Тамаша, енді өзіміздің өңірдегі
Гауһар апай, айтыңызшы, сіз енді 10 жылдан жылдан бері осы ортадасыз ғой, иә? Қазақстан халқы ассамблеясында жұмыс істейсіз, алғашқыда бөлім маманы болып жұмыс істедіңіз, қазіргі таңда ынтымақ осы этносаралық қоғамдық бірлестігінің төрайымысыз. Яғни, сізге барлығын білесіз, ішкі кухняны білесіз, ортаны білесіз, жұмысын білесіз. Жұмыс тоқталақшы, бүгінгі таңда не істеп жатыр? Біздер енді бүгінгі таңда биылғы жыл өте айрықша жыл. Ол Қазақстанның тәуелсіздігіне 30 жыл. Осы 30 жылдыққа 30 игі іс айдарымен көптеген іс-шараларды жаңағы жоспарлап қойдық. Бастап та бірінші жаңағы қамқорлық, қайырымдылық іс-шарасымен бастап қойдық. Енді сонымен қатар біздер оқу орындарында, елді мекендерде, еліміздің осы бүгінгі ынтымағы мен бірлігін ұйыстыра түсу үшін, бір-бірімізді жақсы түсіне білу үшін, арамызда ешқандай түсінбестік болмау үшін елді мекендерде тұрғындардың арасында да көптеген жұмыстар жүргізіп келе жатырмыз, кездесулер өткізіп келе жатырмыз. Алда көптеген жаңа жоспарларымыз бар. Енді 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігі ынтымағы күні. Ол күні жаңағы өзге этнос өкілдерімен бірге жаңағы өзге мәдени орталық мен бірге үлкен іс-шара өткіземіз. Енді бұл жылға біз жоспарлап отырмыз. Татар-Башқұр мәдени орталығымен бірге біздің ынтымақ этномәдени бірлестігі үлкен көрме өткіземіз. Үлкен көрме жоспарлап отырмыз. Бұл көрме қолөнер шеберлерінің көрмесі. Сонымен қатар жаңағы өнер адамдарының, жаңағы қылқалам шеберлерінің көрмесі. Бұл болашақта енді қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Ресей Федерациясына, Татар Қазан қаласына осы көрме достық марафоны мен достық керуені болып жүргелі отыр. Енді Құда қаласа бастамасын осы 1 мамыр күні бастаймыз. Ары қарай өз несін жаңағы карантин ашылса, біз дайынбыз сол достық керуені жолға шығады. Жол жөнекей Қазақстанның барлық Россияға дейінгі барлық қалаларында бір-бір күн тоқтап, тұрғындармен, қала тұрғындармен кездесіп, осы көрмені жаңағы таныстырып, ары қарай өтет. Келесі жолы Челябинск арқылы аралап келет. Енді үлкен жоба болып тұр, Құда қаласа жүзеге асет деп ойлаймыз. Осы сияқты үлкен-үлкен жобаларымыз бар. Ендігі осы биылғы жылы деп отырмыз ғой, 30 жылдық тәуелсіздіктің 30 жылдығынан тәуелсіздік құрдастарымен кездесуіміз бар. Оларды жаңағы танымал жастарды елге таныстыру, олардың ішінде жақсы іскер мамандар бар, кәсіпкерлер бар, атақты азаматтар бар. Осы 30 жылдың ішінде өсіп сондай дәрежеге жеткен. Соларды дәріптейміз жастардың арасында, оқу орындарында, мектептерге барып кездесулер өткіземіз. Сонымен қатар бұл Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 25, биыл 26 жыл тәуелсіздікпен теңдей басып келе жатыр десек те болады. Осы Қазақстан халқы ассамблеясының Шымкент бөлімінің облыстық ассамблеяның аяққа тұрып негізін қалаған азаматтарымыз бар. Мысал үшін біздің облыстық ассамблеяны 18 жыл басқарған Тұрсын Көлесбековна Құрманбекова апайымыз бар. Енді апайымыз деп айта берейін, ол кісі менен жас, бірақ апайымыз қызметіне қарай. Сонымен қатар көптеген этномәдени бірлестіктердің төрағалары болды. Қазір күнде осы мәдени орталықтарды жастарға тапсырып, бүгін күнде зейнеткерлікке шыққан адамдарымыз бар. Енді осы орайда осы ынтымақ этномәдени орталығын жаңағы басы қасында болған, жаңағы аяққа тұруына негіз болған біздің басында оқу білім департаментінің басшысы Егенбердиев ағамыз болған. Одан бертін келе Баянқұлова Лиза Кадыровна деген кісі болды. Ол кісі 10 жылдан 15 жылға жуық осы мәдени орталықты басқарып, қаншама жұмыстар атқарып, елге танымал болуына осы ынтымақ мәдени орталығының
танымал болуына үлкен жұмыстер атқарды. Сол кісінің жаңағы ұйымдастыруымен әжелер алқасы, әжелер тобы дүниеге келді. Сол әжелер тобы бұл күнде де жұмыстарын атқарып келеді. Енді негізгі ынтымақ этномәдени бірлестігінің негізгі жұмысына тоқтала кетсем, ол мемлекеттік идеологияны көпшілікке тарату, таныстыру, соны жеткізу, жылдағы жолдауларымыз бар, реформаларымыз бар, соны кеңінен түсіндірумен қатар өзіміздің ұмтылған салт-дәстүрлеріміз, әдет-ғұрыптарымызды қайтадан дүниеге келтіріп, соны кеңінен насихаттап таныстыру және өзге этнос өкілдерін өзіміздің мәдениетімізбен шынайы жақынырақ таныстыру, тілімізді жете үйренуіне жағдай жасау дегенде ондай үлкен-үлкен жобалар да бар, жұмыстар да атқарылып келе жатыр. Енді осы мысал үшін салт-дәстүрлер бойынша 20-дан астам ұмытылып кеткен салт-дәстүрлер әдет-ғұрыптар роликтерге түсіріліп, осы біздің әжелердің көмегімен сондай ол республикалық аналар кеңесінде бүкіл республикаға жаңағы үлестіріліп, таратылды. Жастармен де өте жұмыс көп жасап келе жатырмыз. Біздің жаңағы Жангүл Эрнстовна Садыкова деген апайымыз бар, жастармен өте көп жұмыс жасап келеді. Жаңағы достық клубтары құрылып, сондай жұмыстар өте көп. Тамаша, енді қараңызшы, әдетте айтамыз, Қазақстан жерінде 130-тан астам ұлт пен ұлыс бар дейміз, де, а оның дені осы оңтүстік өңірде, біздің өңірде шоғырланғанда білеміз. Ал Шымкент қаласында қанша? Қандай этнос өкілдері бізде тұрады? Шымкент қаласында 109-дан астам этнос өкілдері бар. Біздің Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясында 15 мәдени орталықтар бар. Оның ішінде ең жаңа құрамы көп өзбек мәдени орталығы, түрік мәдени орталығы, славян этномәдени бірлестігі, татар-башқұр мәдени бірлестігі, грузин бар, армян, чечен, ингуштар да бар. Әзербайжан этномәдени бірлестік бар, грек мәдени, солай кете береді, 15 этномәдени бірлестік. Осы мәдени бірлестіктерге ілінбей қалған өте аз жаңағы ұлт өкілдері ынтымақ жаңағы этномәдени бірлестігінде. Мысал үшін бізбен бірге жұмыс жасайды. Біздің этномәдени бірлестігімізде чех ұлтының өкілдері, болгар этноөкілдері, венгер бар, эстондар бар. Мысал үшін да чуваш дейміз, мардва дейміз. Сондай мысал үшін бізде Үсенова Эмилия деген қыз бар, ол латыш қызы да, бірақ енді ата-анасы аталары жер аударылып келіп осында қоныстанып кеткен. Енді осы жаққа сіңісіп қазақстандық болып отыр ғой, қазақ жігітіне тұрмысқа шықты. Өзінің бір қайырымдылық қоры бар, жаңағы қаламызда қаңып қалған иттер, соларды неғылайтын приют бар ғой, соны өзі патронат жасайды. Сондай бір қыз, ол қызбен біз мақтанамыз. Сосын жаңағы чех ұлтының өкілі ретінде Ольга Владимировна, күйеуі чех болған, ол кісі қайтыс болып кетті. Бірақ бізде ана Вацлав жаңағы дәмханасы бар, сол кісілермен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Яғни дәл осы түрлі ұлт өкілдері ассамблея құрамында жұмыс істей тұра, одан да өзге қайырымды іс шаралар жасап, бірақ бұл қаланың дамуы үшін өзіндік үлесін қосып келеді деп айтқыңыз келіп тұр. Иә, кәсіпкерлікте жаңағы қайырымдылықта өте үлкен үлестерін қосып келе жатыр, оны мақтанышпен айта аламыз. Түсінікті. Тамаша, қараңызшы, жалпы алғыс айту күні деген кезде енді түсінікті, былай айтқанда алғыс айтамыз анамызға, әкемізге, елімізге, енді бауырларымызға, иә, десе де осы өзге ұлт өкілдері болсын, алғысты біз дұрыс айта алып жүрміз бе? Алғыс айту деген ол не өзі? Алғыс айту дегеніміз осы отанымыз Қазақстан, отанымыз Қазақстандың жаңағы барлық құндылықтарын, қасиетін, оның
биік армандарын, биік мақсаттарын өз бойына қабылдап, мен осы елдің азаматымын, осы елдің өз өркендеуіне, мен өз үлесімді қосам деп, аянбай еңбек етіп атқан адамдар деп ойлаймын. Мысал үшін, қазір біздің қатарымыз көбейіп келе жатыр. Мысал үшін, осыдан 10 шақты жыл бұрын, ары кетсе, берірек кесек 5-6 жыл бұрын қазақ тілін меңгерген азаматтар аз болатын. Ал қазір қарасаңыздар, енді жаңағы 15-20-25 жастағы жастар қазақ тілін жақсы меңгерген. Ал біздің қатарымыздағы құрбыларымыз, қатарларымыз түсінет, бірақ жаңағы әлі тілді жақсы меңгермеген. Енді біздің мәдени бірлестер орталығына келетін болсақ, жақсы тілді меңгерген Корей этномәдени бірлестің төрайымы Роза Викторовна бар. Таза қазақша сөйлейді. Мысал үшін... Ағыс айтудың өзі ол сол елдің тілін үйренуден бастады десек те болатын шығар? Тілін үйренуден, соны тіл арқылы мәдениетін игереді. Оның салт дәстүрін түсінеді. Мысал үшін біз жаңағы енді кеңес үкіметі, кеңес заманы кезінде осы жаңағы орыс тілін білмеген адам жаңағы кейін қалған... Қиын болды, мысал үшін өсіп, жұмыстан көтерілуі болуы қиын болғандықтан, бәріміз жаппай орыс тілін игердік қой, бізге олда оңай болған жоқ, бірақ игердік мысал үшін да. Сол сияқты енді олар да көзі жетіп отыр да, отаны осы, елі осы жерден өсіп оны отыр, ұрпақы осы жерден келіп отыр. Сондықтан қазақ тілін білу оларға міндет болып отыр да, жаңағы парыз болып отыр. Сондықтан қазір жатпай қазақ тілін игеріп келе жатыр деп, мен толық сеніммен айта аламын. Тамаша, тамаша. Енді тағы сұрақ қояйын, өйткені біз уақыт аяқталып қалыпты. Жалпы татулықты ту етуде ассамблея мүшелерінің рөлі орасан зор екенін барлығымыз білеміз. Ол бағытта атқарған жұмыстар да көп. Десе де еліміздегі қандай да бір елеулі оқиғаларға, қандай елеулі оқиғаларға қатысып жүр, иә, ықпал етіп жүр. Заң шығаруда болсын, қандай да бір ұсынымдар ұсынуда, өзгертуде, қолға алуда. Мысал үшін этнос ассамблея жанынан 9 депутат парламентке сайланды. Бұл депутаттар тек қана этностардың жаңағы жағдайын жақсарту мәселесін қарамайды. Олар күлді елімізге қатынысты, еліміздің негізгі өзекті мәселелерін шешуге өз үлестерін этностар арқылы жұмылдыра отырып, өз этностарын жұмылдыра отырып, осы өзекті мәселелерді шешуге еліміздің экономикасының өркендеуіне жаңа алға қойған мақсаттарымызға жетуге өз үлестерін қосуға жұмыс жасайды. Жалпы осы Қазақстан Халқы Ассамблеясын әлемде баламасы жоқ институт деп жатады, иә? Барлық солай мойындайды да, елбасының ұйтқылуымен, бастамасымен құрылған дүние ғой. Десе де осы бір ассамблеяның негізгі миссиясы тоқталыңызшы. Ассамблеяның негізгі миссиясы ол жаңағы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сарабдал саясатының арқасында осы елімізде тыныш заман болу үшін, осы бірлікпен ынтымақ болып тұрған жағдайда біз үлкен-үлкен биіктерге, мақсаттарға жететінімізді осы еліміздегі бірлікпен ынтымақ арқылы жететінімізге көзі жетіп, осы Қазақстан Халқы Ассамблеясы құрылды. Осы Қазақстан Халқы Ассамблеясы негізгі құру себебі де мысал үшін мына 90-шы жылдары елімізде ыдырау осындай бір жағдайлар болған кезде шетелдік институттар бірінші Қазақстан ол көп ұлтты мемлекет, ол өзін өзі жойып жібереді, себебі бір әр қайсы билікке таласып, басы бірікпей өзінен өзі Қазақстан жойылып кетеді деп прогноз жасаған екен. Сол елбасымыздың осындай бір көрегенділігінің арқасында Қазақстан Халқы Ассамблеясы құрылып, осындағы 130-дан астам ұлт пен ұлыстарды бір шаңырақтың астына біріктіріп, алдымызға бір мақсат қойып, бір бағытқа бізді бейімдеп, осындай ынтымақ пен бірлік болған кезде біз тек қана осындай үлкен мақсаттарға жететіндерімізді алдымызға мақсат қойды, көзімізді жеткізді. Осы мақсатта қаншама жұмыстар атқарылып келеді. Әрине,
кездейсоқ жағдайларда болды, күтпеген жағдайларда болды. Осының бәрін болдырмау үшін осы Қазақстан халқы ассамблеясы жұмыс жасап келе жатыр. Әр этностың өзінің жаңағы көшбасшылары бар. Біздер енді қазақ халқы үлкенді сыйлап, жаңағы үлкенге жол беріп, құрметпен қараған адамыз ғой. Сондықтан әр этнос өкілдерінің өздерінің көшбасшылары бар. Көшбасшылары өз этносын осы бір бағытқа, біздің үлкен мақсатқа жетелеп отқан көшбасшылары бар. Сол көшбасшылар арқылы, этностар арқылы басымыз бірігіп, үлкен-үлкен жаңағы жұмыстарды атқарып келеміз. Осы бейбіт заманда өмір сүріп атқанымыз, осындай үлкен жетістерге жетіп атқанымыз, ең үлкен біздің үлкен мақсатымыз мәңгілік елдің негізін құрау, мәңгілік елге осы жастарымызды тәрбиелеу, олар біздің жаңағы алға қойған мақсаттарымызды жүзеге асыруын осы болашаққа жаңағы санасына сіңіріп, солардың қанына сіңіру, соларға тәрбиелеу біздің негізгі мақсатымыз деп білемін. Тамаша. Жалпы енді мәңгілік елге айналу үшін оған барлығымыз, әрбір қазақстандықтың өзінің қосқан үлесі бар дейсіз, иә? Бір-бірін қалаған кірпіштей. Рахмет сізге бүгін келгеніңізге, ашық әңгімеге, ашыла сөйлегеніңіз үшін алғыс айтамыз. Және де сөздің соңын қорытындыласақ, сіз деген осы бірінші наурыз айтулы күн аясында кімге, не үшін алғыс айтар едіңіз? Енді осы жалпы халықтық мереке деп отырмыз ғой. Осы күні бірінші, осы күн мен жерді берген бізге осындай нені Аллаға шүкіршілік етіп, шексіз алғысымды білдірем. Одан кейін осындай заманды, бізге тәуелсіздік заманды алып келген ата-бабаларымызға рухына тағзым етіп, шексіз алғысымды білдірем. Осындай бейбіт заманда жұмыс жасап, үлкен мақсаттарға еңбегін арнап жатқан үлкен аға ұрпаққа, өзімізді ардагерлерімізге, ұстаздарымызға, өзімнің әріптестеріме, құрбыларыма, кейінгі жас ұрпаққа үлкен-үлкен алғыстарымды айтам. Себебі біздің Қазақстанды қаншама елдерге танытып, өздерінің қаншама жетістіктерімен әлемге әйгілі болып атқан азаматтарға шексіз алғысымды білдіремін. Өзімнің әріптестеріме, достарыма, ата-анама әрине, күнделікті өмірде бірге жүріп жатқан әріптестеріме, көрші-қолаңдарыма, қала халқына ризашылығымды, шексіз алғысымды білдіремін. Рахмет сізге, біз де өз тарапымыздан сізге алғысымызды білдіреміз. Жалпы бұл мерекенің, бұл айтулы күннің түп тамырын түсінсек те, алғыс айтқан ешкімге артық болмас, ешкі лебізді білдірген, жылы сөзді білдірген ешкімге артық болмас. Сонымен құрметті көрермен, таныстыра кетейін, бүгін бізде қонақта болған Төлепова Гаухар Уәлиханқызы ынтымақ этнос аралық мәдени бірлестігінің төрайымы болды. Сұхбатымыз аяқталды, көріскенше.